Kazak payım men parasatı, edebiyeti men medeniyeti yülesim tapkan tekti bay halık. Tipti örkenettin endi bastau alıp, etek jaya bastağan zamanda ata babamız önerdin tür türün jaksı mengerdi. Kızlarına koldan sırğa soğup, teri öndep kamşat bürük kigizdi. Sausağına sakina, beline beldik bu bilegine bilezik taqtı. Muna tek sen ajar körük üşin kemegen, bul bizdin qurup. San ğasırdın sarabınan ötken salt dastur. Kaymağı buzulmağan halkımızdın töl öneri zergerlik öner. Bağdarlamamızdın bugünkü şığarlımında bağızdan jetken osu nördün kupiasımen bölüspek biz. Bu jolı at basın Aydındala kölge burduk. Zerger Kural Mırza Kural Saymandarın dayarlap ustalıqtın kırsırın görsetip kupiasımen bölüsüge dayar. Aşıqtın aşıqi buyumdar degenden kiyin oyulu, sonday ademi, türlü aşıqi buyumdar köz aldımızga elestedi. Bugün neni jasap körsemiz? Bugün endi men sizlerge mınau dastırlı kazakı oyuların içindegi bir jañğı koşkar müyüz deyip atalat bu oyu. Osu kümisten jasalatın zatın özündük maşaqatı, özündük kıyınşılığı, özündük jañğı kupiyalığı bar. Her zatın endi bizdin osu kümisterge netken negizi kışkıldıktar, tuzluktar kerek bolat. Men jalpen sizlerge bir Sakina'nın basınan ayağına deyin jasalı barısını körsetin. Birinci osunday kışkentay kuyma kazandarga taza kümüstür bu 990 negizgi kümüstün sınaması sapası jaktan öte taza kümüstür kazırgı kezde. Osu kümüstün men sizlerge bir Sakina'nın jasalı barısını körsetin. Bismillah. Yani endi kazır bunu taptaymız bul kümüstü. Suuttuk jañı belgili derecede jañı sozu prosesi jüret kazır kezde. Osunday kazırgı burun endi bulardın bärin balga men sozgan kalkımızda jañı karapayım ustalardı. Kazır endi bunday ustanoktor bar. Jeñildetilgen kichkene jumıstarımız. Osumen kümüstü taptap körümüz. Kol önördün içinde temir ustası bolsun, ağaç ustası bolsun. Osların içindeki en bir kürdelü bul zergerlik deyip jalpı jumısты zergerlep jasau ol endi negizinde şıdamdılıkты jäne kişkene şeberlikти kalet etet. Birinci osu jumıstarды bastap üretken özümüzdün äkelerimiz bolgan kümüsümüz osunday derecede jukarıp kele jatır. Bunu jalpı endi ölçüp oturamız. Her bir zattın belgili mölçürde ölçemi bolat. Bunun ölçemi kança bolat? Bunun kazır 0,1 milimetre deyin jukartamız hali. Tak mına jasagan kümüsümüz kazır bolup kaldı. Osunday çuka plastikağı jazıp aldık kümüstü. Endi bunu kişkene kızdırıp sel jumsatıp alu kerek. Жумсату үшін күмісті жалпы металдың ішінде күміс пен алтынды қыздырып барып суға салсаңыздар, ол жұмсарады. Ал егер де басқа темір металдарын қыздырып барып суарсаңыздар, ондай металдар қатаяды. Жалпы енді әр жұмысты істеп жатқанда өзінің істеп жатқан жұмысыңды, металыңды айыра білуің керек. Қазіргі кезде компьютермен және көбейтіп шығарып қойғанбыз. Дайын ою бар. Осы да сіздерге Сақинаның қиып алып, осындай қағаздағы оюды жұқа пластикаға шат жабыстырамыз. Бұрынғы қолмен ойылған оюларды енді шебердің шеберлері ғана мықты түзу шығарған. Бұл заттарды бәрін қолмен ойып шығамыз. Бұрынғы стиліміз негізінде әлі бар, кішкене жасайтын техникамыз ғана өзгерген. Бұл күмістер негізінде адам денсаулығына өте пайдалы. Жалпы адамды уланудан, мысалға
Бұл сақиналардың енді тағатын қолдардың өзінің несі бар, жаңа орындары бар. Бұл сақинаны тағатын жерлер болады. Ерекшелігі кейбір сақиналар болады, жаңағы сырғалар, сақиналар тойға ғана арналған. Кейбір кездерде күнделікті тағуға арналған. Жалпы адамдар енді күнде жұмыс жасап жүретін үшін жалпы бірдемен іліп қалмайтын сондай болуды қалайды көбінде. Енді тойға бір сақиналық нелерге тағатындар ерекше әдемі және көз тартатындай болады жалпы. Күмістің қасиетін бір ұлттың адамдарындай білетін қазақтың дүниетанымы тағы да таңдандырады. Күміс бұл тазалықтың белгісі. Этнографиялық деректерге сүйенсек, ертеректе күмістен жасалған әшекей бұйымдар көптеп кездескен. Себебі бұл металл жеңіл, иілгіш әрі төзімді. Тұрмыста да пайдаланғанға өте қолайлы. Тіпті адам ағзасына тигізетін пайдасы мол деседі. Дінімізде де қыз-келіншектерге күмістен соғылған сақинаны тағып барып, бірақ тағам жасау абзалырақ деген екен. Сонда алдыңа келген асыңда адал болады деп санайды. Ырым тыйымды берік ұстанатын халықтың біріміз ғой. Ата-бабамыз күмістен жасалған әшекей бұйымдар тіл көзден, пәле жаладан сақтайды деп сенген. Көнекөз әжелеріміз де бұйымның көзі я болмаса тасы түсіп қалса, тіл көз әшекейге тиді деп топшылайтынын да жиі естейміз. Демек, бұдан байқайтынымыз, бұл бұйымдар тек сәндік үшін ғана емес, тән мен жанның саулығына да қорғаныс құралы ретінде де маңыздылығын әлі күнге дейін жойған жоқ. Тапсырыс пен басқа кісілердің өзіміз қызықпайтын жұмыстарды жасаған кезде бізде енді кәдімгідей жаңағы қалай қиындық болады. Өзің қызықпаған жұмысты жасасаң қиындық туындайды. Бірақ басқа бір кісінің көңілдегі дүниені орындап беру әлбетте қиын болады. Енді қазір мына жерде жасап алдық, осындай жұқа араларымыз болады арнайы, осындай жаңа оюларды ою үшін жаңа өткіздік міне. Жалпы арада өзі белгілі дәрежеде қатты болу керек, бұл бос болса тағы оймайды және қисық кетеді. Осыны енді ойып бастаймыз. Жалпы оюды ерекше әдемі етіп ойып алу керек. Біздің енді жасап атқан жұмысымыз өте нәзік. Бұл ерекше нәзіктікті, шеберлікті қажет етеді. Бұл жерде сәл мүлт кетсеңіз жұмысыңыздың жалпы басынан бастап қайта істеуге тура келеді. Бұл жерде енді осындай бір жұмысты ойып алу үшін біраз уақыт кетеді. Оны еркін ұстау керек. Қатты батырып алсаңыз сынады. Және оюлардың басы, бұрыштары, қиықтары және өз-өз орнымен жақсы шығу керек әдемі болу үшін. Мұндай жерлерден араны айландыру және ұстау. Бұлында енді арамен осындай бір жұмысты кесіп, осындай дәрежеге жеткізудің өзіне бір кісінің шеберлігінің өзіне кем дегенде 3 ай уақыт кетеді. Тапсырыс берген кісіге негізі жұмыстар көбінде байланысты келеді. Бұл жұмыстың кейбір құпиялығы сыры да сол жерде жатады. Кейбір адамдардың мінезіне де қарап жатады, өміріне де байланысты болып жатады. Жай ғана бір оп-оңай бір сақиналарыңыз енді сіздің бір күн бойы уақытыңызды алатын кез болады. Жай бір кішкентай жер. Ал енді бір сондай бір қиын жұмыс болады. Жаңағы өзіңіз ойлайсыз ішіңізден, ой мынау енді мен кішкене қиналып жасайтын шығармын десеңіз, кейбір адамдарға жаңа көңіл күйіне қарасаңыз, ондай адамдар да бір өзі бір ашық жарқын адамдар болады жаңағындай. Ол кісілердің жұмысы соншалықты тез бітеді. Бұл жұмысты көп істеген адамдар жалпы адамдардың қай жерінің ауыратынын дейін сезетін болады. Бұл жұмыста негізі қандай көңіл күйде келгенін болады, сізді алдауға келген және басқа да мақсатпен келген жалпы осы жұмысты көп істеген адамдар аңғарады деп ойлаймын. Бұл кезең енді нағыз шебердің шеберлігін көрсететін кезең негізі. Ең осы бір оюларды, бетіндегі әшекейлерді ойып, осындай бір қиюға келтіріп, бір өрнекке келтіріп қою негізі енді шебердің, ең бір шебердің сыналатын кезі ғой. А
Ya sizler kümüspen jumıs istiyorsunuz, altınmen jumıs istiyorsunuz. Kümüspen altındağı jumıs istiyorsunuz erekşeliği kanday? Negizi iki jumıstın jasalu barısı bir, bırak negizinde kıyındık tuduratın jumıs altın. Altının kıyındığı birinci bağasında, ikinci ol altın, jene kişkene tüsü baska metal, yani kürdülü metal, jene ol baska temperaturada jumış jasaladı. Ol kanday temperatur? Jene bir жерде күміске жаңағы 1500-ден 1000 аралығындағы температура кетсе, тек алтынға 1200-1300 температура кетеді. Негізі енді оны белгілі мөлшерде ешкім айырып жатпайды, бірақ бізде өзі ұсталар ұстаған кезде жаңағы оттың парқына қарай, жаңағы металдың тез еруіне қарай, металдың құрамына қарай балқытып алады. Олардың енді көзі солай үйреніп кеткен. Енді ерекше көңіл бөліп істейтін кезең осы бір оюлардың басын шығару, өз жаңағы сызбадағыдай қалдыру, істіктерін бәрін сызбадағыдай шығару ең бір шеберлікті қажет ететін кезеңнің енді бұны қазір оюды ойып болып қалдық біз жалпы. Күміс пластинкалардан оюлар ойып шығу негізі адамдарды үйренген білген адамға оңай. Некеңіз, иә, оюдың қазір астыңғы бетінен қарап көрсеңіз болады. Некеңіз өте нәзік, сондай ойылған. Мінекі қымбатты көрермен қараңыздар, қандай керемет. Дәл қазір енді менің көзімше ойып берді. Бұл қошқар мүйізбен, иә? Қошқар мүйізбен, иә, жасалған ой бұл ойы кішкене түрленген, кішкене басқада нелер қосылған, және жапырақтар нелер сиқылды кішкене қосылған. Қошқар мүйіз кішкене сәл үлкендеу, бұрынғы ойларға қарағанда кішкене өзгерістер бар, әдемілік сипатта бар кішкене. Өте әдемі. Ғалымдар археологиялық қазба жұмыстарының нәтижесінде зергерлік өнердің сонау сақ дәуірінен басталғандығын айтып отыр. Ал қызығы, ең алғашқы жүзік пен сақина палеолит дәуірінде сүйектен, неолитте тастан, қола дәуірінде металдан жасалыптымыз. Содан бері металл өңдеп оны балқытып, төсте соғып, ширатып, қалыптап, қаралау тәсілдері қолданысқа енді. Құрал Мырза да күмісті көненің осы бір әдіс тәсілмен балқытып соғады. Заманымыздан 1000 жыл бұрын табылып жатқан көне жәдігерлер дәлелдеп жатыр. Ежелден халықтар адамзат пайда болғаннан бастап әшекей бұйымдарын жасау, әсіресе мына сақ кезінде сақтардың қазіргі әртүрлі стильдегі аң стиліндегі әшекей бұйымдары бұны дәлелдеп жатыр. Көптеген осы Қазақстанның барлық өңірлерінде, Шығыс Қазақстанда биыл тағы да біздің кафедрамыздың археологтары тапты қанзаданың, қаншайымның киімдерін. Соның бәрі ненің дәлелі? Яғни адамзаттың пайда болуынан әшекей бұйымдарының қолөнердің дамығанын дәлелдеп отыр. Тек күмісті қазақ қыздарына 3 жастан бастап, тіпті ер балаға дейін құлақтарын тескен екен. Бұның өзі бір алпауыт, бір зұлым күштерден сақталудың бір белгісі ретінде болған. Қазақ жері, не дейміз ғой, жібек жолының бойында болғандықтан шығыстың да стильдері келіп отырған. Оны жаңа құймалы дейміз, әртүрлі тәсілдермен жасаған ғой. Оның үстіне жаңағы жіңішке етіп, сым жүргізіп, әшекей бұйымдарын сүйтіп жасаған. Мінекеңіз, күмісімізді ойып алдық қазір жұқа. Және әдемі болып шықты. Енді бұны және бетін ойылған қағаздан тазартуымыз керек. Жай суға салып, осылай қойсаңыз, бұл клейден ажырайды. Екі пластинкамыз да болды. Және бұл пластинкаларды бір-бірінің бетіне қойып, жаңағы оюды келесі пластинкаға жабыстыруымыз керек. Ол процесс осы жерде жүреді. Осы жерде жаңағы отпен жасалатын, температурамен жасалатын жұмыс. Бұл тұлай қоясыздар. Астында мынандай тақтайшалардың астында осындай жаңағы отқа күймейтін заттар болу керек. Оның астында жаңағы отты ар жақ бер жанып өткізіп тұратын мынандай сетке заттар енді көп. Металдан болады, бұл еріп кетпейтін. Осындай затпен қоямыз. Мындай металдарды бір-біріне балқытып, бір-біріне жабыстыру үшін, жаңағы бекіту үшін осы фрипой деп жатады, жаңа дәнекер
Kazakşa dänekeri. Osu dänekerdi koldanamız. Bu dänekerlerdi köp ustalar endi öz koldarından jasaydı bunu. Dayın türleri de bolat. Tegiş jatuu kerek. Hazır endi bunu suutup alu üçin endi biz hazır negizi özün koyup suutu kerek bul jumıstardı özü koyup koysa negizi suut bunun su barsa da sonçalıkta uakıt almaydı jalpı bir 4-5 minuttin içinde suup kalat jañ kolmen ustawa bolatınday endi biz hazır bunu suuga salıp kişkene jumıstartıp alamız. Жалпы жумыстарды таза жасау керек. Усталар ежелгі заманнан бері ел арасында зор құрметке ие. Оларды ақ уста, қара уста деп бірнеше топқа бөлген. Қазақ шеберліктің шыңы санаған алтын қолды өнер иелерін киелі деп есептейді. Қол еңбегін жоғары бағалайды. Себебі ата кәсіптің жүгі ауыр. Оны екінің бірі игеріп ұстап тұра алмайды. Зердің жайын зергер ғана білер демекші, зергерліктің де өзіне тән тылсым күші қасиеті бар. Бұл қасиетті біздің бүгінгі кейіпкеріміз Құрал Мырзаның бойынан да байқадық. Бұрыннан ұсталардың ұстаханасындағы құрал саймандарға қатысты ырым тыйымда көп болған. Мәселен, көрік пен төсті ерекше қадірлеген. Оны аяқ астына бей-берекет тастауға, таптауға, аяқпен аттап өтуге болмайды екен. Өйткені озы қойлы халқымыз бүкіл береке осы төс пен көрікте деп білген. Ол осы күнге дейін 19-шы ғасырға дейін ұста өнері өте бір кәсіптің бір несі болған. Кәсіптің бір түрі болған. Кім көрінген ұста болған жоқ қой. Оның өзі әулел жаңа қонған бір ерекше адамдарға ғана жасалған. Сондықтан ұстақаналарын қазақ үйдің қасында өздерінің ұстақаналарын ғана салып, немесе қазақ үйдің бұрышында өзінің жа көрік қоятын, қыздырлы пештер, әртүрлі құрал саймандары қойылатын бір бұрышы болған екен. Ұсталардың өзі ерекше рөл атқарған сол қоғамның өзінде, себебі ол кәдімгі бір ауылды асырап отырған ұсталар. Өздерінің әулеттерімен қатар сондай ерекшеліктер болған. Әрине бір өңірден екінші өңірге бір белгілі ұсталарға барып әшекей бұйымдар жасататын да болған. Шаптап алған пластинканы жаңағы біріктірген, енді шетіндегі артық жерлерін қиып алып тастауымыз керек. Сақинаның негізгі формасы шықты. Сәл-сәл кішкене монтаж жұмыстарын жасау керек. Әйгі адамда көкірекке бір кішкене саңыла ой болу керек. Қорғасын арнайы жасап қойғамыз. Осындай заттарды ұру үшін жаңағы қуыстық белгілі деңгейде бір форма шығару үшін. Тасқа жаңағы дәлдеп көзді қаптауға түсіреміз. Белгілі дәрежеде міне күмісті иіп әкелдік көзді қаптау үшін. Қоямыз. Мынандай жаңағы ненің басын үлкендірек от шығатын затты ауыстыру керек осы кезде. Және кішкене ыңғайлы көлемге байланысты ауыстырып отырасыз, иә? Төмен ұстайтын. Мына бір тұздықты үнемі қосу керек. Бұны жалпы бура, борни деп айтады. Бұл кеслата жалпы. Осы металдың қараюдан және отқа қатты күйіп кетуден сақтайды. Жалпы бұл осыны үнемі қолданып отыру керек осы істеген адамдар. Енді ендігі кезең сақинаның астыңғы бауырын тағу керек. Бізге оны қайтадан басқа бір процесс жүреді. Оны тағы да басынан бастап ертеміз. Және өзіне лайықты формаға құю керек. Thank you.
дайын сақинаға жетіп қалды. Қазіргі кезде оның енді осыған бағанадан мына жағылған бураның қосындысын жаңағы кетіріп тастау керек біз. Я бұнда жаңағы өзінің тұздық кеслатасы болады. Соған салып кішкене қайнатып аламыз. Кішкене аппақ болған. Қазір жасаған кезде кішкене тотық пайда болды, отқа қызды. Оттың табы бар. Соны кішкене енді қазір монтаж жасап алып тастау керек біз. Бұл күкіртпен жасағанда себебіміз кішкене мына өзіміздің жасаған оюларымыздың жаңа көзге көрнекті болу үшін жасалады. Жалпы көп жерлерде енді бұндай күкіртті қалай істету несін көп айта бермейді. Жалпы металды жайлап қыздырамыз. Сіздерге бір құр жасалу барысын көрсетіп жатырмын. Бұл жерде де көп деген уақыт керек болады. Енді бұны 1-2-3 рет қайталап жасау керек монтаж барысындашы. Қазір мен сіздерге бір реткісін көрсетейін. Осы жұмысты 2 рет қайталанса, жалпы сақинаның жалпы әдемі бір бейнесі шығады. Мінекей бүгінгі жұмысымыз дайын болды. Құралымызға сізге көп-көп рахмет. Ардақты ағайын, мінекей қараңыздар, қандай әдемі. Қарасаң, көздің жауын алады. Біз сіздерге бұл хабар барысында ұлттық құндылығымыз жайлы насихат айтып, пайдалы ақпарат бердік деп ойлаймыз. Бұл ғасырлар қойнауынан бізге жеткен асыл мұра. Ал осы ұлттық құндылығымызды сақтап, бабалар аманатын келер ұрпаққа жеткізу сіз бен біздің парыз. Келер аптада жүздескенше аман сау болыңыздар.